28 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, қаржыға қатысты шаруаларыңызда сәттіліктер болуы мүмкін. Сонымен қатар, тиімді келісімдерге келудің де сәті түспек. Бұл тіпті бизнестен алыс тоқтылардың өзіне де қатысты болады. Кейбір тоқтылар өздерінің кәсіпкерлікке қатысты қабілеттерін байқайды. Дәл осы күні оқуды, жаңа нәрсені үйрену бастауға болады. Үйренген нәрсеңіздің пайдасын жақын арада көресіз. Жақындарыңызбен қарым-қатынастарыңызда жағымды өзгерістер байқалады. Жиі жалғыз өзіңіз шешімдер қабылдайсыз. Бұған ешкім қарсылық көрсетпейді. Кейбір тоқтылар ұзақ көріспеген адамдардан хабар алады. Торпақ, жағымды өзгерістердің күші басым болады. Бұл көп деген қызықты мүмкіндіктерге жол ашпақ. Сіз оның бірінде ұсыңыздан шығарып алмауға тырысасыз. Интуицияңыз қай кезде сақтық танытып, қай кезде тәуекелге баруға болатын білдіреді. Жаныңыздағы адамдар сіздің жолыңызбен жүріп, сіз жеткен сәттіліктерді бағындырулары мүмкін. Серіктестік жөнінде ерекше ұсыныстар түсу ықтимал. Егер де бұл ұсыныстар сізге жақсы таныс адамдардан түссе, көп ойланбай келісім беруге болады. Күннің екінші жартысы үйдегі мәселені шешуге қолайлы уақыт. Сіз оларды оңай шешетін боласыз. Егіздер, бір жақты күн емес. Көп деген шаруаларда сәттіліктерге қол жеткізуге мүмкіндік бар. Алайда бұның барлығы бірден бола қоймайтынын ескеріңіз. Табандылықтан туға дайын болыңыз. Бірнеше кедергілерді еңсеруге тура келмек. Сонда ғана барып сәттілікке жақындайсыз. Сонымен қатар көп күшіңізді адамдармен жақсы қарым-қатынастарды сақтап, ортақ келісімге келу үшін де жұмсауыңызға тура келмек. Сізді айналаңыздағы адамдар бүгінгі күні жиі сынайды, көп сынайды. Өзіңізге де, өзгелерге де жақсы істер жасағаныңызбен де сирек мақтайды. Бұл аса қуанышты болмаса да уақытша жағдай. Сәлден кейін өзгелер сіздің бар талпынысыңызды байқап, өз деңгейінде бағасын береді. Шаян, жұмыспен пайдалы шаруалар үшін жайлы күн болмақ. Сіз байсалдысыз, және бұл көптің көңілінен шығады. Сізді бұрындары аса жауапсыздығымен немесе жеңілтектігімен таңғалдырған адамдар бүгінгі күні сізден үлгі алып, сіздің сенімді серігіңізге айналулары ғажап емес. Ортақ шаруаны атқару жаңа достық қарым-қатынастардың басталуына себеп болады. Күннің екінші жартысы өзіңізге қызықты нәрсеге көңіл бөлуге мүмкіндік бермек. Ескі қызығушылықтарыңызды еске түсіріп, бұрындары кейінге қалдырған шаруаларыңызға қайта оралуға мүмкіндік бар. Арыстан, тыныш күн. Бұл күні ескі жоспарларыңызды жүзеге асырып, бұрындары бастаған шаруаларыңызды аяқтауға қолайлы мүмкіндіктер болады. Сіз оңай шаршамайсыз, тіпті бір шаруамен ғана қайта-қайта айналысуға тура келгенімен, бастаған ісіңізді тастап кетпей, қажетті нәтижеге жетпейінше тоқтамайсыз. Айналаңыздағылармен ортақ тіл табудың сәті үнемі түсе бермейді, себебі олардың ретсіз пікірлері шамыңызға тиеді. Десе де, жанжалдың орын алатын ешқандай себебі жоқ. Бір жақсысы, сіз бүгінгі күні өзгелердің жасырын қалауларын айтқызбай-ақ байқап, ұшыққан жерлерді басудың амалын табасыз. Бекеш, егер де таңғы уақытта бір нәрсе ойыңыздағыдай болмай жатса, қатты қобалжудың еш қажеті жоқ. Бұл күн сіз ойлағаннан да сәтті болмақ. Бастысы, ойлағаныңыздан бас тартпауыңыз керек, және өз идеяларыңызды жүзеге асырудың барлық мүмкіндіктерін дұрыс қолдана біліңіз. Кез келген жағдайға дайын болып, аяғасты шешім қабылдауға да дайын болсаңыз, жақсы нәтижелерге міндетті түрде жетесіз. Бұрындары өзіңіз көмектескен адамдар сізге қол ұшын бермек. Соңғы кезде сізге маза бермеген қаржылық мәселелерді шешуге мүмкіндік болмақ. Күннің екінші жартысы сәтті сауданы уәде етеді. Жиһаз, тұрмыстық техника, үйге қажетті заттарды сатып алуға мүмкіндік бар. Таразы, сәтті күн. Көп нәрсені жақсы алып шығасыз, сондықтан да уақытыңызды босқа жібермеңіз. Қазіргі уақытта назар аударуды талап ететін шаруаларды қолға алыңыз. Қиын тапсырмалардан еш қорықпаңыз. Сәл ойлана білсеңіз, олардың шешімін әп-сәтте табасыз. Бұл ретте тәжірибесі мол таныстарыңыздың кеңестеріне жүгінуге болады.
кейбір кеңестердің сіз үшін шын мәнінде зор пайдасы тимек. Узақ араласпай кеткен адамдардан хабар келуі мүмкін. Бүгінгі күн ескі қарым-қатынастарды қайта қалпына келтіруге, ұрысып қалған адамдармен татуласуға мүмкіндік береді. Сізді өткен күндері түсінбей, сізге қарсы шыққан адамдар өздерінің қателескендерін ұғатын болады. Саршаян, күннің басы жайлы болады, осы уақытты барынша дұрыс өткізуге тырысыңыз. Соңғы кезде көп күшіңізді жұмсаған шаруаңызды шешуге мүмкіндік болады. Осыдан кейін сіз өзіңізді барынша жеңіл сезініп, арқаңыздан жүк түскендей болып қаласыз. Күннің екінші жартысы сәл шиеленісті өтеді. Түсініспестікпен жұмысыңызда, үйіңізде сөзге келіп қалысымды жағдайлар орын алуы мүмкін. Қарапайым деп ойлаған шаруаларыңыздың өзі көп уақытыңызды алады. Бұл тек өзіңізге ғана емес, айналаңыздағы адамдарға да ашулануға себеп болуы мүмкін. Сол себепті жұлдыздар сізге бүгінгі күні ашуға бой алдырмауға кеңес береді. Мерген, бұл жақсы идеялардың күні. Бүгінгі күні сіз жоспарларыңызға өзгерістер енгізіп, соңғы кездері аса сенімсіз жобаларға көп күшіңізді жұмсағаныңызды түсінетін боласыз. Айналаңыздағылармен қарым-қатынастарыңыз қалай өрбіп жатқанына назар аударыңыз. Қазіргі уақытта кімнің кім екенін байқап, кімнің сізді шын мәнінде қолдап, кімнің бетперде киіп жүргенін аңғара аласыз. Ақшаңызға абай болып, артық шығындарды тежеңіз. Сауда жасауға еш асықпаңыз. Әсіресе несие алу сәтсіздікке келеді. Сонымен қатар ақшаңызды қарызға бермеңіз. Себебі бүгінгі күні ақшаға қатысты нәрселер түбі сәтсіз аяқталады. Тәуешкі, күннің бірінші жартысында қиындықтар мен түсініспестіктер сізді жолыңыздан тайдыратын жағымсыз оқиғалар орын алуы мүмкін. Кейде бұл үлкен қателіктерге әкеп соқтырады, оны түзетуге аз уақытыңыз кетпейді. Уақыт өте келе жағдайлар жақсарынаға бұрылмақ. Күннің екінші жартысында қызық ұсыныстармен қатар жаңа танысулар да орын алуы мүмкін. Бұл танысулар сізге кәсіби салаңызда жаңа мүмкіндіктерге жол ашып береді. Бұл уақыт жақын адамдарыңызбен сөйлесуге де қолайлы болмақ. Жақындарыңызбен өзара түсіністік сіз ойлағаннан да жылдам орнайды. Суқойғыш, жеңіл әрі қызықты күн. Бұл күн жағымды оқиғалар мен жаңа мүмкіндіктерге толы. Көп деген суқойғыштар өздерінің бар мүмкіндігін дұрыс қолдана біліп, сәттілікке жетудің жаңа жолын табады. Тіпті ең қарапайым сәттіліктің өзі елеусіз қалмайды. Сізді қолдап, бұдан да үлкен сәттіліктерге жетелуге жәрдем беретін адамдарды табылып қалуы мүмкін. Ескі және жаңа таныстарыңызбен әңгімелесу көңіліңізді көтереді. Бұрындары аса жақсы араласа қоймаған адамдармен де жақсы араласып кетуге мүмкіндік бар. Суқойғыштар өздерінің байқампаздығының арқасында өзгелердің нені бүгіп қалысы келетін дереу аңғарып қояды. Балықтар, аса жеңіл күн емес. Кішігірім жағымсыздықтар орын алуы мүмкін. Үлкен мәселе туындамайды, сондықтан да оптимистік қалпыңызды жоғалтып алмай, бұрыннан ойлаған нәрсеңізді жүзеге асыруға тырысыңыз. Кәсіби салаңызға және оқуыңызға қатысты жағымды хабарлар келуі мүмкін. Жоспарларыңызға түзетулер енгізіп, кейіннен бұл өзгерістердің де жақсы тұстарын байқайтын боласыз. Бүгінгі күн жеке қарым-қатынас жағынан да жақсы деуге болады. Түрлі адамдармен тілдесуге мүмкіндігіңіз бар. Жаңа таныс адамдарға балықтар жақсы әсер қалдыра алады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.